Америка кинокартинасындағы шебер ойынымен халықтың назарын өзіне аудартқан Санжар Мәди ресейлік хоррорда төбе көрсетті. Актер, режиссер Антон Сенковичтің «Фото на память» туындысында бас рөлдердің бірін сомдаған. Менің кейіпкерім жайлы айтатын болсақ, оның шынайы есімі Арман, бірақ ол ерекше жақсы көретін фотографына байланысты өзіне Ник деген лақапты таңдаған. Сондай-ақ фильмде де оны Ник деп атайды. Санжарға бұндай ұсыныс «Защитники» картинасында бірге жұмыс жасаған достарынан түскен. Оларға сырт келбеті азиаттық адам қажет болыпты. Қазақстандық актерге түсілім жайлы айтқанда ол аса көп ойланбаған көрінеді. Өйткені бұл Мәди үшін үлкен тәжірибе. Қазіргі жастарда бірге жиналып пәтерге немесе зәулім үйге барып демалатын тренд бар емес пе? Сондай нәрсеге Арман, яғни Никті әуестенеді. Кейін ол өзі танымайтын қыз жігіттермен бірге көңіл көтеру үшін сондай үйлердің біріне аттанады. Бірақ жолда олар осындай бір жағдайға тап болады. Иә, сюжет бойынша бірін бірі танымайтын жастар бірге көңіл көтеріп демалуға бел буады. Алайда жолда олар аяғасынан апатқа ұшырайды. Кейін сол маңайда тұрған ескі үйге баруға мәжбүр болады. Ең қызығы, үйдің ішінде қанға толы суреттер шашылып жатады. Ал солардың ішінен Санжардың кейіпкері бұзылып қалған көліктерінің суретін көреді. Камера убирает любые изменения путем уничтожения живого объекта. Этот фотоаппарат — это единственное наше оружие. Цель эксперимента — проверить это. Бұл Санжар Мәдидің қорқынышты фильмге алғаш түсуі. Сондықтан болар ол өз рөлін барынша алып шығуға тырысқан. Бірақ оның қаншалықты сәтті шыққанын тек көрермен ғана шеше алады. Ендеше қорқынышты туындыны 14 маусымнан бастап еліміздің барлық кинотеатрларынан тамашалай аласыздар.